Қоғамдық көліктің жалақысын шарықтап кетті. Осылай деген бразилиялықтар наразылықтарын білдіріп көшеге шықты. Сан-Паулу шаһарындағы шара соңы тәртіпсіздікке жалғасты. Бетперде киген жастар полицияға тас лақтырып, автобустар мен банк кеңселерін қирата бастаған. Тәртіп сақшылары бұзақыларды тарату үшін газ бен шул гранаталарын қолданды. Қақтығыстардан 3 полиция жарақат алып, 17 адам қамауға алынды. Бразилия үшін соңғы 25 жыл ішінде экономикасы тұралаған уақыт 2015 жыл еді. Осы мына көрсеткіштен байқауға болады. Өткен жылы елдегі кәсіпорындар жабылып, 1,5 миллионнан аса адам жұмыссыз қалды.